Шымкент қаласы әкімінің өкімімен Бауыржан Қалмұхамедұлы Тұманбаев қалалық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы болып тағайындалды. Бауыржан Қалмұхамедұлы 1974 жылы оңтүстік Қазақстан облысында дүниеге келген. Білімі жоғары, мамандығы дене тәрбиесі пәнінің оқытушысы және спорт жаттықтырушысы, мемлекеттік басқару бакалавры, еркін күрестен Қазақстан Республикасының еңбегі сіңген жаттықтырушысы. Қызмет жолы 1991 жылы нөмірі 1-ші балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің жаттықтырушысы болудан басталған. Кейіннен түрлі жылдар аралығында Сайрам аудандық білім беру және спорт бөлімінде бөлім меңгерушісінің орынбасары, бөлім басшысы. Оңтүстік Қазақстан облысы спорт бөлімінің басшысы болған. 2013-17 жылдары Оңтүстік Қазақстан облысы дене шынықтыру және спорт басқармасы басшысының орынбасары лауазымында жұмыс жасады. 2017 жылы Оңтүстік Қазақстан облысы жекпе-жек спорт түрлерінен олимпиада резервінің мамандандырылған балалар жасөспірімдер спорт мектебінің директоры. 2018 жылы Шымкент қаласының олимпиада резервін даярлау орталығының директоры. 2020 жылдан бүгінге дейін Шымкент қаласының дене шынықтыру және спорт басқармасы басшысының орынбасары қызметін атқарып келді.